ассалаумағалейкум Қадырменді достар бауырлар аға апалар аға бауырлар біздің кешкі әңгімемізге кешкі эфирімізге қош келдіңіздер енді біз бүгінгі тақырыбымызды мына конфликтіге яғни ұрын жырың ұрыс керіс даудамай, жан жанжал осы мәселелерге арнап отырмыз Шында да қазіргі уақытта бір құрсаққа сийса да кең дүниеге сима жүрген бауырларды кездестіріп жатамыз басы қосылса да бір жастықта басы қосылса да бір дастарханда нәсібі қосылмай жүрген адамдар көп анасының омырауын бірге емсе қазір бір дастарханда отырып дәм жей алмай жүрген адамдар бар осының барлығы ұрыс керіс ырың жырың айғай шудың арқасында осыған байланысты екі мәселені кеңірек айтқымыз келеді бірінші осы ұрыс керіске жақындамаудың алдын алудың қандай жолдары бар ал енді жарайды боп қойды басымызда әке шешемізбен күйеуімізбен жұбайымыз әйелімізбен бала шағамызбен көрші қолаңымызбен тұс уы туысқан туғанымызбенен қандай да бір реніштер бар болатын болса сол нәрселерді қалай шешеміз осы нәрселерге ә, асыл дінімізден ата дәстүрімізден өмірлік тәжірибемізден ә, ой бөліссек деп ә, отырмыз бірінші кезекте біз үшін ең маңызды нәрсе ол даудың алдын алу кез келген ұрыс керіс ырың жырыңның алдын алу ол үшін ұм, ол үшін бірінші кезекте дау деген нәрсе кісіні өкпелетіп алу деген дүние немесе біреудің қылт етіп ренжіп қалуы кез келген уақытта пайда болуы мүмкін құбылыс деп біз мойындауымыз керек жақсылық өз алдына ал жамандық болып қалсашы деген бір дүдәмал бір сақ қалпте жүруіміз керек әрқайсысымыз тіпті әке шешеміздің өзі бізді жай жүрегімен жақсы көруі мүмкін сол жүрегімен жақсы көріп мейірленіп тұрған әке шешеміздің өзін ренжітіп алмасақ екен деп махаббаты мөлдіреп мемілдеп тұрған жан жарымыздың өзін қалай ренжітіп алмаймыз деген бір қам қайғы уайымның үстінде жүруіміз керек негізі адамды конфликтіге алып келетін адамды ренішке дау дамайға ұрыс керіске алып келетін не нәрсе эмоционалды ахуал адам баласы өзін эмоционалды ахуалдықтан яғни бір ә, орнықтылық байыптылық тепе теңдігінен шығарып жіберсе өзін ол ойламаған сөзін қасындағы жақынын айтып қояды күтпеген бір қатты шешімге барып қояды мәселен екі балуан күресіп жатқан кезде екі балуан күресіп жатқанда соны тепе теңдіктен оның ә, мәселе күштілігінде емес егер оны тепе теңдіктен кетіретін болсақ ә, жай ғана бір аяғымызды қоя қойып оны жауырынға түсіруге болады сол сияқты кез келген адам баласы ол жаратылыс кез келген адам баласында ашу бар кез келген адам баласының ішінде реніш бар ішінде кірі бар күнәсі бар сондықтан кез келген адам баласы ашу халіне кіретін болса бір эмоционалды халге кіретін болса ол адамнан кез келген сөз шығуы мүмкін немесе кез келген кісіні ренжітетін жағдай туындап қалуы мүмкін сондықтан ақыл, ақылдылықтың мінезділіктің ең үлкен белгісі ең үлкен белгісі конфликтіге жеткізбей шешу мәселені мінекей ә, осы секілді конфликтінің алдын алу деген үлкен бір дүние сол сияқты мысалға конфликті көбінде неден шығады өсектен шығады өсектеп қояды біреу біреуді жамандайды біреу біреуге -біреу көре алмастық қылады сөйтіп әңгіме тарқап кетеді оның арты ұрыс керіске оның арты біріне бірі кіріп шықпай біріне бірімен араласпай қоюға алып барады сондықтан тағы да мынау конфликтінің ұрыс керістің алдын алуының ең үлкен бір жолы ең үлкен бір жолы адамдардың көре алмастығына біреудің қызғанып қалуына жол қалдырмау керек мәселен сіз біреулерге сыйлық беріп жатсыз ба егер бәріне жететін сыйлығыңыз болмаса ана сыйлық беретін адамды оңашалап беріңіз жұрттың көзінше анау түсінеді ғой енді мынау өткен жолы алды ғой анау болса енді жолы жоқ бұл жолы жарайды ештеңе етпес деп мынаған көзінше бермеңіз өйткені ол өткен жолы алғанын ұмытып кетуі мүмкін сөйтіп сол жерде ренжіп қалу мүмкін ренжудың арты өкпе өкпенің арты өсек өсектің арты конфликтіке алып баруы мүмкін немесе бір адамның көзінше бір адамды мақтау да конфликтіге алып келетін нәрсе ә, мәселен үш балаң отыр үш балаңның көзінше мына балаңды қаттырақ мақтап жіберсең ана екі баланың көңіліне келіп өкпелеп қалуы мүмкін сөйтіп ол балаларың саған ештеңе дей алмайды бірақ ана сен мақтаған балаңды мүйіздеп немесе соған қырын қарап әкеміз соны жақсы көреді шешеміз соны жақсы көреді деп жек көріп қалуы мүмкін яғни баланың өзін жақсы көрген кезде де енді міне мына балам өткен жылы жақсы оқушы еді міне де тура сол сияқты жақсы оқитын болып жатыр екенсің деп мынаны қатыстыра отырып мақтау керек немесе ұрысқан кезде ә, бірнеше балаңыздың көзінше бір балаңызға ғана ұрса, ә, ұрса беруге болмайды егер бір балаға ұрсатын болсаңыз да сен өткенде неғып едің әйтеуір құдайға шүкір түзелдің ал енді сенің мынауың дұрыс емес енді сен байқа дегендей қасындағы адаммен қатыстыра отырып жалпылай бәріне де жеңіл тиетіндей қылып ә, ренжісеңіз сонда жаңағы балаңыздың ә, сізді жек көріп қалуының алдын алуыңыз мүмкін Ө, көбінде біз ә, бір адамның көңілін өлшемей ә, оған не бар қойшы ол оның не бар деп бір адамға қарым қатынас жасаймыз да қарым қатынас жасаған адамымызды риза қылып қасындағы қалғандарды ренжітіп аламыз мысалы алмас алматов деген ә, жырау үлкен елге белгілі көкеміздің әкесі молда болған елге сондай еңбегі сіңген үлкен қария кісі болған сол қожекең күн, бір күні алмас ағамыз айтады сол қожекең атамыз ә, үйіне көрші баласы келеді екен сол көрші баласы келсе көрші үйдің баласын не болса соған айналайын ой айналайын айналайын деген сөз жүз рет айтады екен сосын ол кеткеннен кейін енді өз баласы әкемізге қалжыңдап айтамыз дейді әкесі ол айналайынның бір екеуін бізге де айтып қоймайсыз ба деп сонда әкесі айтады екен э, әй балам ол жетім ғой оның әке шешесі жоқ қой мен ол бала кеткеннен кейін кез келген уақытта сені басыңнан сипап арқаңнан қағып жақсы көре аламын ал ол екі есе күтеді ғой біреудің айналайын депті деп, да мен саған бір рет айналайын деп айтсам көңілі жетім балаға он рет айналайын деп айтуым керек ал енді неге оның көзінше айналайын деп айтпаймын өйткені оның көзінше өз баламды қатты айналып толғансам оның әкесі жоғы есіне түседі депті да әкесі жоғы есіне түседі сондықтан мен өз баламды жетім баланың көзінше қатты айналып толғануға болмайды өйткені ол әкем болса мені өстіп құшақтар еді ғой әкем болса мені өстіп айналып толғанар еді ғой деп көңіліне келеді дейді демек жетім баланың көңілін ойлап сол жетім баланың көзінше жетім баланың көзінше адам өз баласында қатты айналып толғанудан сақтану керек мәселен үйіңізге бір ә, ағаңыздың баласы апаңыздың баласы қыдырып кеп қаса, көбінде ә, тамақты беріп жатқанда бірінші қонақ балаға ұсынамыз өйткені оның көңіліне келіп қалмасын қасында әке шешесі жоқ қой деп немесе ә, сол жалпы балаларға ұрсып айтатын болсақ өз баламыз Ай, мұна әй мына бөлмені шашпаңдар әй мына не істеп жатсыңдар деген кезде жаңағы қыдырып келген көрші бала келген көршінің немесе ағайынның баласының көңіліне тиіп кетпейтін сөзді отдельно айту керек өз балаларыңа ұрсыңқырап айтсаң әй мына жерді шашпаңдар мынаны жинаңдар десең ой айналайын ой осы балай деп жаңағы көршінің баласына немесе тусқаныңыздың баласына сәл артықша мейірім көрсетіңіз өйткені ә, енесі тепкен тайдың еті ауырмайды деген сияқты өз балаңыз ол әке шешенің жүрегін ә, сөзін жүрекке қабылдамауы мүмкін ал үйіңізге қыдырып келген немесе қол астыңызда бір уақытша жүрген бөтен үйдің баласы тусқаныңыздың баласы көңіліне алып қалуы мүмкін Ә, сол себептен осыдан кейін балалардың ортасында ә, немесе ол әке айтып барса ағайындардың ортасында осындай конфликтілер туындап кетуі мүмкін енді құх, конфликтінің көбінде алдынан алдын алу деген нәрсенің бірі ол бір бірімізге бір сыйлық жасап жүру бір бірімізге мүмкіндік болса еш себепсіз сыйлық жасап жүру мысалға әйелімізге бір 8 мартты күтіп отырмай туған күнін күтіп отырмай бір қолымызға ақша түсіп қалса бір сапардан келе жатсақ сол жұбайымызға ұнайды деген ұл қызымызға ұнайды деген мүмкін ол қаламсап болу мүмкін мүмкін ол кішкентай мойынға тағатын шарп болуы мүмкін мынаны бір осы саған әкелдім десем адамның ықыласы адамның жүрегіне қатты әсер етеді адам бір ықылассыз эй ә, мә саған деп бір алтын қалам берсең де оны дұрыстап бермесе оның жүрегіне тиеді ал енді бір кішкентай ғана дүниені міне осыны саған әкеп сол жақтан арнайы былай болғанда былай деп мақтап алды жақсы сөздерді қосып отырып берсеңіз ә, жаңағы адамның жүрегіне әсер етеді сонда бұл қалай сыйлық сыйлап жүрсеңіз ол адамды сіз байқамай қалуыңыз мүмкін бір жерде ренжітіп басаңыз бірнеше сыйлығыңыз өтіп бірнеше жақсылығыңыз өткеннен кейін ол адам сізді, кеш... сізді кешіруге сылтау табады сізді кешіруге бір негіз табады да ә, жарайды қойшы енді сол бір сөзіне болай неғымайын деп ә, жүреді ал енді ортада қарым қатынас құрғақ болса сіз оған бір жылы сөз айтпаған болсаңыз сый си сияпат жасап жүрмеген болсаңыз туысыңыз туғаныңыз әріптесіңіз досыңыз сіздің кез келген қателігіңізді кешірмей соған ұсталып тұрып қалуы мүмкін мінекей осы дүниеде адамдардың ә, арасындағы конфликтінің туындауына бір біріңді жек, жек көріп қалуға негізгі себеп болатын нәрсе сосын біздің көбінде конфликтіге алып баратын дүние біз ішкі дүниеміздегі нәрсені өзгелер де түсіну керек менің ахуалыма олар да кіру керек деп кішкене эгоистік көзқараспенен қабағымыз тү... ә, шаршасақ қабағымыз түйіліп біреуменен ә, мәселеміз шешілмей жатса соны бала шағамызға той, бір тойға барсақ тойда білдіртіп елмен аралассақ елге көрсетіп сөйтіп жүреміз жоқ мықты адамның белгісі конфликтілердің алдын алып ішіңде ішің ұлып тұрса да жүрегің сығылып тұрса да дүниенің проблемасы желкеңде тұрса да оған қатысы жоқ адамдарға ол проблеманы артпау керек оған қатысы жоқ адамдарға ол проблеманың салдарын тигізбеу керек өйткені мұхаммед пайғамбар алейхи салам сахабаларыменен сондай қарым қатынас жасады сонда кісінің көңіліне қарау жұрттың жүрегіне жол табу деген нәрсе бір конфликтілердің алдын алу деген нәрсе ол үлкен маңызды нәрсе өйткені конфликті болып қойып оны сіз мүмкін шешерсіз бірақ оның сызығы қалады ал бірақ конфликті болмаса ол нәрсе адамның жүрегінде махаббат оятады ал біздің арамыздағы конфликті жай ғана нәрседен туындауы мүмкін мәселен телефон қарап отырсыз жұбайыңыз жа мақсат сәбит немесе нұрлан деген сияқты айтып қалған кезде иә айта бер деуі мүмкін бірақ екі көзің телефонда сен шынында да тыңдап тұруың мүмкін оны бірақ е ә, қойшы жарайды айтқым келмей қалды деп әйелің қырсығып қалуы мүмкін ал сол кезде ананы өшіріп көріп жатқан видеоң киноң болса соны өшіріп ау не дейсің деп қарасаң о бейшара мынау мені жақсы көреді екен ау мынау менің сөзімді жерге тастамайды екен ау деп мысалға ынта шынтасымен тіптен айтқысы келмей тұрған нәрсенің өзін қосып айтып беруі мүмкін да адамға себебі себебі адамның ықыласының ауғандығы оған сондай бір мейірімді көзқараспенен қамқор көзқараспенен қарағаны көп конфликтінің алдын алады негізінде сондықтан кез келген адамға конфликтіге түсіп қалмас үшін бір ортада жағдайлар ушығып кетпес үшін әрқайсымыз мейіріммен жұмсақтықпен келуіміз керек ол мәймеңкелеу емес ол жағымпаздық емес ол болмаса бір төменшіктеу ол біреу басынып кететіндей былайша айтқанда жаңағы бір момындық жуастық емес ол шын мағынасында конфликтінің алдын алу болып есептелінеді сондықтан мына ақылдылықтың жалпы адамдар арасындағы даналықтың ең үлкен белгісі ең үлкен белгісі алдын алады мына бақытты болатын ерлі зайыптылардың сипатын айтқанда не дейді бақытты болатын ерлі зайыптылар дейді ол әйелі күйеуіне сөйлесе өзіне қант қосып сөйлейді дейді ал енді ә, күйеуі әйелінің сөзін тыңдағанда оның ішіндегі қышқылдарын тұздарын алып тастап тыңдайды дейді да өйткені адамның сөзінде эмоция қосылып тұруы мүмкін сол эмоциясынна ұсталып қаламыз біз сөздің өзіне емес эмоциясына ей э, сен немене дұрыстап айтпайсың ба мынауың не сенің немесе осы осы үйте беретінің қалай ей э, осы сен қойшы деп эмоциясына жауап береміз адамның сөзіне емес айтып тұрған дүниесіне емес эмоциясына жауап береді екенбіз сондықтан да арада көптеген конфликтілер туындап жатады ал енді бұл конфликтінің зияны өте көп конфликті деген нәрсе қазақ айтады дау баққан ырыс бақпайды дейді ынтымақ ырыс қайда барасың дейді ынтымаққа барам дейді ырыс береке тыныштық материалды игілік ынтымақ болған жерде тыныштық болған жерге келеді мемлекет болсын жеке адам болсын ал енді дау баққан ырыс бақпайды деген сөздің мағынасы дауласып жүретін адам адамдармен конфликтіде жүретін адамның ырысқысы көбеймейді ол міндетті түрде ырысқысынан айырылады себебі адамның күні адаммен дүниедегі мына қу тіршілік көбінде сізбіздесумен келеді сізбіздесіп дұшпаныңды досқа айландырып, досты жекжатқа айландырып, адам сондай бір өзін таспен емес доспен қоршаған кезде жан жағына адамдарды жақындатып бір ізгіліктің ә, есігін көп ашқан кезде ол адамға бақта, та құтта келе бастайды ал енді ал енді бір күн ұрыс болған үйде қырық күн береке қашады дейді қазақ бір күн ұрыс болған үйде қырық күн береке қашады дейді өйткені сен әйеліңмен ұрысып қаласың ұрысып қалғаннан кейін бір істеймін деген нәрсеге қолың бармай қалады үйді тазалаймын десең тазалағың келмей қалады қонақ шақырам десең қонақ шақырғың келмей қалады мүмкін сол шақырған қонақтың үстінде бір идея туындап бір бизнес ашып жіберейін деген шығарсың мүмкін бір жұмысың жүріп туризмге шығып қандай да бір жақсы іс бастап кетейін деген шығарсың сонда бір үйде ұрыс болды ұрыстың кесірінен қырық күн береке қашады деп отыр сондықтан біздің дініміз жамандықтың алдын алу үшін ә, біздің ә, аталарымыздың ақылы бір адаммен үш күннен артық өкпелесуге болмайды дейді үш күннен артық өкпелесу харам деп жатыр сонда біз кейде бүйтіп ойлауымыз мүмкін осының өзін естіп біліп жүрген болсақ былай ойлауымыз мүмкін ә әлі екі күнім бар ғой кішкене өкпелей тұрайын деп теріс қарап әлі тағы бір күнім бар ғой өкпелей тұрайын деп теріс қарап жүруіміз мүмкін жоқ үш күн не үшін берілген үш күн деген сөз өкпелеп терс қарап жата, жатуға берілген күн емес үш күн қайтадан татуласудың жолын іздеу үшін берілген кейде үйдің ішінде мысалға қазір ерлі зайыптылар біреуі мына бөлмеде біреуі мына бөлмеде жатқан болуы мүмкін бір болмайтын нәрселердің кесірінен біреу ана компьютердің алдында біреу мына теледидардың алдында ә, тек дастарханда басы қосылып кешке төсекте ұйықтағаны болмаса қалған уақытта бірімен бірі сөйлеспей теріс қарап отырған болуы мүмкін тіптен кейбіреулерінің ойында үш күн ренжісуге болады ғой деген де ой болуы мүмкін иә yeah, үш күн бір біріңменен сөйлеспей қалсаң болуы мүмкін бірақ ол деген сөз теріс қарап жата беру емес өйткені үш күн өткеннен кейін сен бассалп керемет бір жақсы болып кетпейсің үш күн бойы іздену керек үш күн ойлануға берілген уақыт ол үш күн ғибрат алуға берілген уақыт үш күн ана ренжісіп қалған адамның, мен реніш не үшін болды неден туындады осы көп қателік менен емес па немесе ол қателік жасаған болса ол қателігінің ар жағында менің қателігім тұрған жоқ па деп ойлануға ғибрат алуға берілген енді сіз үш күн ойлансаңыз ә? мен ренжідім осы ренжігеннен не пайда емін еркін күліп ойнап әйел бала мен отыра алмадым немесе досыммен кездесе алмадым так бұны қалай реттеймін өзімнің де абыройым түсіп қалмайтындай оның да намысына тимейтіндей деп ойлансаңыз құдай сіздің санаңызды ашады сізге жақсы идеялар келеді сол кезде керісінше кейбір реніштер кейбір реніштер отбасындағы көзге көрінбей жүрген араларыңдағы конфликтілердің өзін жуып шайып кетеді егер ол реніштен біз дұрыс қорытынды шығара алатын болсақ өйткені кейбір кезде бір әйеліңменен ренжісіп қаласың сол ренжіскеннен кейін жолын іздеп көңілін табасың ол да сенің көңіліңді тауып ренжіскенге дейінгі жағдайдан да керемет махаббат пайда болып мүмкін одан бетер бір жақсылықтардың есігі ашылып бір бірлеріңе деген құрметтерің артып кетуі мүмкін сонда жаңағы кейбір ренішті егер біз дұрыс қортындылай алсақ дұрыс анализ жасап жақсылап тексере алсақ сол конфликтіден кейін одан бетер ортамыздағы махаббатымыз артып кетуі мүмкін кейбір реніштер бір жоқты бір жоқ табады дейді ғой қазақ кейде адам қойын іздеп жүріп жоғалған сиырын тауып алуы мүмкін сол сияқты бір ренішті бүтіндейміз деп бір реніштен ортамызды дұрыстаймыз деп жүріп бұрын ескермей жүрген мәселелерімізді де шешіп бір бірлерімізге айтамай, алмай ә, тіліміз бармай жүрген мәселелеріміздің өзіні айтып реттеп алуымыз мүмкін мінекей конфликтінің алдын алу бұл үлкен үлкен мәселе мысалға қазіргі уақыттағы конфликтінің көбінде адамдар арасында орын алуы дана адамдардың жоқтығынан тұлға ақылды тәжірибелі мейірімді адамдардың жоқтығынан адам ақылды болуы мүмкін бірақ ақылды адамда мейірім болмаса оның ақылы пайда бермейді ақылды мейірімді адам болуы мүмкін бірақ ол иманды болмаса тағы пайда бермеуі мүмкін адам иманды болуы мүмкін ақылды болуы мүмкін адам тіпті жаңағы мейірімді болуы мүмкін бірақ кейде тәуекелшіл ә, болмаса солардың арасына кірісіп сол мәселесіне бір өзіне күш қайра, жігер тауып әй тұра тұршы осыны сөйлесейік бері келші өзі не болып жатыр бұны былай жасамаймыз ба анамен сөйлесейік мынаған барайық деп жаңағы адамдар араласпаса кейбір конфликтілар ә, шешілмейді немесе адамдардың уақытысында ә, келіп көмек қолын созып ақыл насихатын айтпағандықтан тыныш тұрған отбасыларында конфликті пайда болады сол себептен біз дана халық болдық көп мәселенің алдын алатынбыз енді ата дінімізде айтады ғой сабырлық деген не дейді сабырлық деген бір ашу шығатын нәрсе болып қалған кезде немесе қандай да бір ауыртпашылық келіп қалған кезде сол бір проблема міне келген кезде сен сабырлық қып, өзіңді тоқтатып шыдай алсаң осының аты сабырлық ал бәрі болары болып бояуы сіңіп проблемаға кіріп конфликтіге шырмалып шығатын жол таппай әбден көнген кезде е ә, жарайды сабыр қылдым енді деген ол сабыр емес ол көну ол соған бойсыну ғана болып қалады екен ода сауап жоқ иә ол, ол да жақсылыққа есік ашады бірақ үлкен сауап жоқ үлкен сауап қай жерде ұнамайтын нәрсе адамға ауыртпашылық әкелетін нәрсе алғаш келген кезде қылған сабыр бұл нағыз сабырлық болып есептелінеді екен енді құдай сақтасын басымызға бір конфликті кеп қалды осы конфликті кеп қаған кезде осыдан қалай шығамыз енді конфликтіні қалай шешеміз көбінде біз көбінде біз конфликтіні шешеміз деп оны ұлғайтып бағанымыз білмей қаламыз немесе бір бірімізге түсіндіреміз деп О, оның одан бетер айтпайтын сөзін айтқызып ушықтырып алатынымызды білмей қаламыз міне сондықтан конфликтті егер жұбайлардың арасында туысқандардың арасында болатын болса бірнеше ә, шарттар бар осы шарттарды орындасақ құдай қаласа көптеген ә, жақсылықтардың есігі ашылады мысалға мысалға сіз біреуге насихат айтқыңыз келіп жұбайыңызға әйеліңізге күйеуіңізге бауырыңызға туысыңызға туғаныңызға досыңызға көршіңізге бірінші шарт кез келген адам насихатты жақсы көрген адамынан ғана қабылдайды жек көріп тұрған адамнан ешқандай насихат қабылдамайды демек сіз не айтсаңыз оның айтыңыз егер сізге деген бір жек көрініш болса ол алтын сөз айтып жатсаңыз да қабылдамайды сондықтан біз көбінде дайындыққа яғни адамға сөзімізді жеткізуге емес сол сөзіміз оған жететін дайындыққа көп күш жұмсауымыз керек мысалға міне ә, сізге бір әйеліңіз шай құйды қарасаңыз толтырып құйып жіберіпті сосын сіз ей дұрыстап құймайсың ба деп ренжіп қалдыңыз ол да қылт ете қалды не болды соншама деп мен бұны айтып отырған себебім біріншіден дайын мысал екіншіден мен шынында да ерлі зайыптыларды білемін осы ә, кесеге құй десе әйелі шашкаға құяды екен кружкаға күйеуі күнде айтады екен ей шәйді кесеге құйшы дейді анау шашкіге құяды ода тұрған не бар деп екеуінің көзқарасы мен менталитеті жараспай өзі ұрыс сол шәй құюдан басталып ең соңында ажырасып кетті сол екеуі мысалға айтып жатырмын міне сізге ә, сізге әйеліңіз толтырып шай құйып қойды сіз соған ренжіп қалдыңыз ей немене тырысып отырсың деді дедіңіз әйеліңізге ол да сізге түсіндірмеді ол айтты ә, қойшы әйтеуір саған не істесем де жақпайсың жақпайды дейді сөйтіп екеуі ұрысып қалды енді сіз ер азамат болсаңыз немесе әйел адам болсаңыз осы жерде маңызды бірнеше тәсілдер бар соны орнымен қолдансаңыз сол конфликтідан мысалға оңай шығып кетуге болады бірінші сіз проблеманы мына ұрысып қалған ренжісіп қалған адаммен байланыстырмаңыз сен маған шәйді неге толтырып құясың деп еш айтуға болмайды бірінші сіз ренжіген себебіңізді түсіндіруіңіз керек бірақ ана адамды кінәлай отырып түсіндірмеуіңіз керек былай деу керек маған мынау шәйдің толтырылып құйылғаны кішкене көңіліме келіп қалды дейсіз яғни себебін түсіндірдің мына шәйдің тола болып құйылғаны менің көңіліме келіп қалды дейсіз ал біз көбінде не деп айтамыз сен шәйді маған толтырып құйдың соған мен ренжіп қалдым дейміз жоқ сен деген сөзді ұмыт ол адамды ұмыт өзіңмен байланыстыр мәселе мен мына шайдың толтырылып құйылғанына сәл ренжіп қалдым одан кейін ода сұрақ туындайды ғой оған адам ренжи ме екен оған немеге ренжиді дегенде енді біз жақта шайды сыйлайтын адамына аздау қылып құяды енді ә, негізі маған енді шай құйылатын болса толтырмай аз қыып құйса екен аз ғып құй деп айтпайсыз аз ғыып құйса екен дейсіз сонда ана адам өзімен өзі өз ойлануға өзімен өзі өз, а апырай құйып қойған екен ғой көңіліне кеп қалған екен ғой деп ойлануға мүмкіншілік туады мына жұбайыңызда ал енді сен ол адамның нәпсісіне тиіп сен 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 десең ол адам ойланбайды керісінше ерегіс пайда болады енді содан менің көңіліме келді маған осылай қылып екен енді ары қарай жарайды енді ода тұрған нәрсе жоқ енді толтырып та іше береміз ғой жарайды онда шайыңды құйшы ары қарай дегендей жаңағы ізгілікке ә, ә, бастап одан кейін барып жылы жүзіңді жылытып негізінде сен оны білесің ғой әйтеуір келесі жолы қайталанбаса болды дегендей енді ол адам енді ойланып жатқан кезде үстіне жылы сөзіңді айтып шығып кетуге болады көбінде біздің шыға алмай қалатын себебіміз адамның өзімен байланысып қаламыз конфликтіге сен мен сен деп жоқ ол адаммен конфликті болды ма ол адамның атынан ол адамға қатысты қып йп айтпау керек мәселені дауды шешу үшін өзіңмен қатысты қыып как будто оның қатысы жоқ сияқты бірақ өзі де ішінде біліп тұр ғой ол мәселеге өзінің себепкер екенін сондықтан адамның нәпсісіне тиетін сөзді айтпау керек біз демек ерлі зайыптылар әйел болсын күйеуі болсын мәселені ушықтырмауға мүдделі болуымыз керек өйткені ол бәрібір сенің әйелің ұрыссаң да ұрсаң да ол сенің әйелің қорланатын да зорланатын да кетіп қалатын да немесе бақытсыз болатын да сенің әйелің сенің балаларыңның анасы сенің мойныңа аманат қылып арқалаған қияметте жауап беретін адамың ал енді сен күйеуіңнің бетін тырнасаң да жұрттың алдында абыройын түсірсең де қорласаң да қорланатын сенің күйеуің ақылды әйел өзінің күйеуін патша сияқты сыйлап өзі патшаның әйелі болып өмір сүреді дейді ақылсыз әйел өзінің күйеуін құл сияқты қорлап өзі құлдың әйелі болып өмір сүруге риза болады дейді әрине кейбір еркектер болуы мүмкін ішкілік ішеді құмар ойнайды патша қылып сыйлайын десең де сыйлауға тартпайды бірақ сенің тағдырың сол жаман түйенің жабулап ботасын ал дегендей сол күйеудің өзінің әйтеуір туған балаларыңды мәпелеп соның қырнап тауып болса да бойындағы жақсы қасиетін балаларыңа үйретіп жаман қасиеттерін жауып жасырып өтуің керек өйткені тағдырың енді қайтесің кейбір жақсы әйелдерге кейбір ә, болымсыз еркектер тап келіп қалуы мүмкін бірақ сіздің әрбір сабыр еткен күніңіз бен түніңіз алла тағаланың алдында күнәларыңызды төгіп дәрежеңізді арттыратыны сөзсіз сондықтан конфликті деген нәрсе бұл әркімнің басында болып тұратын нәрсе одан кейін конфликттіден тағы бір енді ұрынып қалған болсаңыз конфликтіден шығудың тағы бір үлкен жолы ол мәселені ушықтырмай шешіп бере алатын адамды табу ол шарт емес келін болсаң тек мамаң айтып бару немесе бала болсаң тек ә, мамаң айтып бару шарт емес ол мүмкін достарыңыз болуы мүмкін отбасылық достарыңыз болуы мүмкін имам болуы мүмкін мешіттің немесе бір елге белгілі адам болуы мүмкін нағашың болуы мүмкін жездең болуы мүмкін бір осы мәселені шешеді ау деген бір адаммен ақылдасып ортадағы дүниеге ақыл сұрау өйткені ақылдасқан жерде береке бар дейді ақыл сұрау сол ақыл сұраған адам көбінде мәселені шешеді біз көп жағдайда бір жақты қарағандықтан конфликт еш уақытта шешілмейді шешілмейді емес ол ушығып кетеді тоғыз деген цифрды екі адамның ортасына тастасаң ол анаған алты болып көрінеді маған тоғыз болып көрінеді мен тоғыз деп бет қаратпаймын ол алты деп бет қаратпайды конфликті деген осындай дүние сондықтан сыртынан қарап саған тоғыз болып көрініп тұрған себебі мынау саған алты болып көрініп тұрған себебі мынау сен түсін оған алты болып көрініп тұр сен түсін бұған тоғыз болып көрініп тұр деген бір дана адам шығып екі ортасын үйлестіру керек біз әр қайсымыз конфликтіні шешетін көмектесетін бұрынғы билерге даналарға кешегі көз ашық ақсақалдарға қарияларға мұқтажбыз өкінішке орай енді жасыл ұлғайған адам көп бірақ оның бәрі мәселе шешіп бере алмайды мүмкін бата беретін адам көп бірақ бәтуәлі сөз айта алмауы мүмкін екі ұрысқан адамның ортасына өйткені не көп кісілер жас кезінде арақ шараппен бірге болды ырың жырың ырду дырдумен бірге болды алпысқа келгенше ақылы кірмеген адамдар бар жетпіске келгенше желігі басылмаған адамдар бар сондықтан енді ақсақал аспаннан жаумайды қазына қария жерден өсіп шықпайды ол қалыптасумен пайда болады өзі жас кезін мына жиырмаға дейінгі жас кезін пайдалы нәрсемен өткізген адам ол ертең отызда орда да бұзуы мүмкін ортаға да сіңуі мүмкін қырықта қамал да мүмкін жаңағы халқының қажетіне де жарауы мүмкін елуде ел ағасы алпыста ақсақал жетпісте жаңағы желкілдеген үлкен орман секілді өсіп өнген адамға айналуы мүмкін сондықтан әр қайсымыз конфликтіге кіріп кететін болсақ конфликтіге кіріп кететін болсақ конфликтіден шығудың ең бірінші жолы оны ушықтырмау қазақ айтады ғой әлгі тәуіптің ең жақсысы ауруға ауру қосып бермеген деп сондықтан біз бір адаммен конфликті болып қалдық сол кезде бірінші кезекте біз сабыр қылып ойланып отыру керек бұдан қалай шығам бұны не істеуге болады деп бірінші адам өзіне өзі тыныштық беру керек өзіне өзі тыныштық беріп эмоцияға берілмей ананың сөздерін қайта қайта еске ала бермей ар жақтың жасаған иттігін еске ала бермей оны санадан шығарып өзіңмен өзің қалсаң адамның басы жүрегі қосылған кезде оған дұрыс идея келеді Тә бәленшемен ақылдасайыншы осы түгеншенің басынан да осындай жағдай өтіп еді ғой сол жағдайға байланысты не айтар екен маған деп жаңағы ақылдаса бастайды міне сол ақылдасқан жерде береке бар ал енді адамдардың ортасында әртүрлі конфликті болады болмайды емес әрқандай жағдайлар болады адамдардың басында әртүрлі даудың туындау себептері болады бірақ біз даудан қорқуымыз керек кейбір бәлеқор адамдар болады өзі бәлеқорлық жасамаса қазақ айтады ғой қос үйді қоса қондырмайтын деп екі үйді қатар қондырмайтын адамдар болады жаңағы айтады ғой жаман жаман адамға мал бітсе дейді жанына қоңсы қондырмас жаман атқа жал бітсе жанына торсық байлатпас дейді кейбір адамдар болады негізінен жарымаған бір қиын адамдар болады бәле деп жүреді қанша менен жақсы болайын десең де ол жақсы болмайды иә ондай жағдайда мүмкін алыстаудың да абзалдығы бар шығар одан араңды алыстатып жібергеннің де сондықтан фитна деген нәрседен дау дамай дегеннен біз қорқуымыз керек неге себебі дау дамай деген нәрсе дау дамай деген нәрсе ол ең соңында кісі өліміне дейін алып барады дау дамай деген екі ағайынды елдің екі бөлек көшіп кетуіне дейін алып келеді бір бірінің бетін көріспей ертең қияметке барғанда құдайдың алдында бір біріменен дауласатын жағдайға дейін алып барады сондықтан кез келген конфликтіні балаламай тұрып кез келген конфликтіні ұлғайып кетпей тұрып шешсеңіз ол оңай шешіледі сондықтан ағайын туысқандар бұл дау дамай ырың жырың ұрыс керіс деген нәрсе талай отбасының түбіне жетті алла тағала құранда айтады сендер кешірім жолын ұстаныңдар дейді бір біріңе кешірімділік жолын ұстаңдар одан кейін екінші бір үлкен дүние бар айтып өтетін ол қайсы бір бауырыңды дейді жасап қойған қателігімен күнәсіменен табаламаңдар дейді ойбай ананың қызы қайтып келіпті ойбай ананың баласы кеңкелес болып қалыпты бәленшенің баласы жаңағы арақ ішеді екен түгеншенің немересі сүйтеді екен деп табаламаңдар дейді себебі бір бауырыңды бір күнәсімен саған ұнамайтын бір қателігімен табаласаңдар дейді сол нәрсені өздерің істемей өмірден өтпейсіңдер деген екен пайғамбар алейхисалям міне алланың әмірін жеткізіп отыр сондықтан біздің өсегіміз ырың жырың ұрыс керісіміздің көбі неден шығады керек емес жерде тіліміз сүйреңдеп әр нәрсені айтып қоюдан шығады керек емес жерде тіліміз кірісіп кетеді сондықтан атам қазақ он күнәнің тоғызы тілден деген екен он күнәнің тоғызы тілден деген екен мен тілімді тиіп ұстаған жерде өкініш көрмедім депті бірақ тілім сыртқа шыққан жерде өкініш көрдім депті себебі хазіреті әли айтқан екен сен өзіңнің ішіңе сиймаған сыр біреудің ішіне сияды деп ойлайсың ба дейді саған айтайын енді ешкімге айтпа деп біреуге айттың сенің өзіңнің ол сыр сенікі еді дейді ол сенің ішіңе сиймады шыдай алмай сыртқа шықты ал енді ол сырдың егесі болмаған біреудің ішіне сол сыр сияды деп ойлайсың ба дейді яғни адамдар сөз тасудың себебінен тау мен тасты жел бұзады адам затты сөз бұзады дейді сондықтан осы ортаға конфликт әкелетін сөзді айтып қоюдан барынша сақтануымыз керек екен себебі сөздің себебінен он күнәнің тоғызы тілден дейтін болса сөздің себебінен конфликтінің 99 тоғыз пайызы тілден сөзден адамдардың арасы ушығып жатыр алла біздерді сол нәрседен сақтасын шаңның тозанындай тәкаппарлығы бар адам жәннатқа кірмейді дейді ал біздің ұлы арманымыз жәннат дүниедегі арманымыз бақыт сондықтан да ә, бұл дүниеде бір бірлерімізге барынша кешірімді болуымыз керек ал неге кешірмейміз тәкаппарлық болса кешірмейміз сол тәкаппарлықтан барынша күресетін жолдарын табуымыз керек алла менің тәуімді, дұғамды қабыл алып көмектессе екен дейді күйеуім иманы бар жақсы кісі енемде тек ә, мен өте кеш түсіндім дейді енесімен проблема болжатыр бір кісілерде күйеуім сотқа арыз беріпті со, сот сөйлесуге шақырамыз деді осыған жауап беріңізші дейді енді барыңыздар сөйлесіңіздер сол жерлерде бір бірлеріңізге түсіндіруге тырысыңыздар енді жалпы кез келген ерлі ортасындағы мәселеге біз жалпылай айтып жатырмыз біз күйеуін естімегендіктен әйелін естімегендіктен нақты бір ағалық ақылымызды қадап тұрып айта алмаймыз себебі ерлі зайыптылардың ортасында бір нәрсе айту үшін екі жақты да есту керек екі жақты естімей және сол айтатын адамға сіз айтыңызшы деп жауапкершілік жүктемей жоқ жерден тұмсықтығып та ештеңке айта беруге болмайды енді сіздер өздеріңіз сұрағасын біз жалпылай ғана пайдалы нәрселерді айтып жатырмыз ассалаумағалейкум аға қалдарыңыз қалай дейді екі сұрағым бар еді дейді мен орысша оқығанмын сол үшін бетке прямо айтамын дейді ашығын айта саламын дейтін кісілер бар бетке ашық айта салу мен ашық тұйық болмаудың айырмашылығын айта кетсеңіз дейді енді осындай сөз бар енді мен орысша бетке айтам деген енді бұл бір мақтанатын нәрсе емес ол кейде мойындау ретінде айтылуы дұрыс шығар бірақ мақтанатын нәрсе емес өйткені ә, жалпы қазақ қана емес жалпы түркі әлемі мұсылман елі ә, бетке айту емес істің нәтижелі болуын ойлайтын болған мысалға бір кісінің қазалы хабарын жеткізу керек болса өмірден кісі өткен болса соның жүрегін ауыртпай депрессияға түсірмей қан қысымын көтеріп жібермей жеткізетін адамды тапқан тіптен кейде адам жеткізе алмайтын кезде домбыраның даусыменен өлімді жеткізетін жағдайлар болған яғни біздің бүкіл дипломатиямыз мәмілеміз бір бірімізге деген қарым қатынасымыз бір бірімізге проблема жасамау проблема болса соны ушықтырмау немесе кісінің жанын ауыртып алмау кісінің жанын жараламау сол адамға адами тұрғыдан қыспақ көрсетпеу адам еркіндікте болсын адам еркін ойласын қасындағылардың көзінен көзқарасынан ә, сөзінен қыспақ көрмей еркін өмірсін, өмір сүрсін деген даналыққа құрылған болатын бүкіл дала мәдениеті тіптен не дейді мысалға ауылға қарап атпен шаппа дейді қазақта осындай тыйым бар ауылға қарап атпен шаппа дейді ондағы мағына не бұрын ауылға қарай ат шабатын болса біз қыз жібектің киносынан көрдік қой бекажан атпен шауып келеді жау шапты немесе жауды жеңдік немесе төлеген өлді деген сияқты хабарларды айтатын кезде ауылға шабатын болған сондықтан беті жөні жоқ ә, себепсіз ауылға қарай атпен шаппа неге себебі ат шауып келе жатқан кезде мына жақта көрген елдің жүрегі қозғалуы мүмкін бала көтерген келіндер болса баласы түсіп қалуы мүмкін немесе бір біріменен ә, жаңағы қан қысымы көтеріліп кетуі мүмкін ә, денсаулығы әлсіз адамдар әртүрлі жаман ойға баруы мүмкін Міне жақта бір ет кесіп отқан, немесе көрпе тігіп адам инесін қолына тығып алуы мүмкін ана ат жауып келе сондықтан қазақтың қарым қатынас философиясында жалпы кісіге зиян жасамау кісіге ауыртпашылық келтірмеу деген үлкен дүние болатын ал бетке айту ол көбінде қалай қабылдасаң олай қабылда короче осылай деген сөз ғой негізгі ол орыс мәдени, егер толстойдың кітабын оқысаң достоевскийдің кітабын оқысаң орыстың кешегі мәдениеті биік боп, өзара қарым қатынасы салтанатты болып тұрған кездің өзінде оларда да ондай кісінің көңіліне қарамай бетке айту деген болмаған ол кейінгі ә, мына бай кедей төңкеріліп ә, революция орын алып не деген дәстүрлер бұзылып құндылықтар қайшыласқан кезде пайда болған дүние ғой орыс ор арқылы бізге келген бетке айту деген бетке айту деген дегенменен ә, ақиқатты жариялау деген ол екі бөлек нәрсе ақиқатты қорқпай айту деген екі бөлек нәрсе мысалға кейде ел ішінде де мынандай нәрсе болады ойбай билікке мен шындықты айтып тастаймын дейді да бір адамнан естіген сөзін ютубта немесе фейсбукта отырып ей патша я президент деп айтып жатады бұл шындықты айту емес бұл елге дүрбелең туғызып біреуді ызаландырып біреуге керісінше арандату мысалы қаншалаған жақсы адамдар бар еді мен танитын өзінің бала шағасын асырап тіршілігін жасап жүрген адамдар ютубтағы әртүрлі осындай арандатушы видеоларды көріп алып қазір прямой эфирға шығып алаңға шығып өзінің бүкіл шаруасын тастап былайша айтқан кезде бір сасық саясаттың ә, жетегінде кетті не елге пайдасы жоқ не отбасына пайдасы жоқ ешкімге пайдасы жоқ шаруамен айналысып көшеде айғайлап жүрген мен өзім жеке танитын кісілер бар аянышты ал сол нәрсеге қалай ұрынып қалды жаңағы шындықты айтам бетке айтам деген адамдардың арандатушы ақпаратынан ұрынып қалып отыр сондықтан патшаға да шындықты айту керек бірақ патшаға шындықты айту үшін сен сол патшаға абыройы бар сөзі өтетін сөзіңді тыңдай алатын адам болу керек менің естімегенім патшаға шындық айтылмай жатыр деген сөз емес немесе бұның естімегені патшаға шындық айтылмай жатыр деген сөз немесе бір мәселелердің шешілмей жатқандығы патша оны шешкісі жатыр деген сөз шындықты бетке айту деген нәрсе ол білген нәрсеңді жарқ еткізіп жариялай салып кісінің бет жүзіне қарамай сөйлей салу деген сөз шындықты айтқаннан кейін ол шындықты адам қабылдайтындай қылып айту керек ол ойланатындай қылып айту керек қабылдап ойланғаннан кейін артынан дұрыс нәтиже шығатындай айту керек себебі тау мен тас жел бұзады адамзат сөз бұзады бір ғана үтір дұрыс қойылмаса адамдарға деген сөз мүлдем басқа жаққа кетіп қалады айтылған сөзіңіз мысалға өз әйеліңе де ғым, сөз айтып отырып дауысыңның тонын дұрыс қолданбасаң әйелің қабылдамау мүмкін ей немене соны бүйтпейсіңдер ма не ол десең дұрыс қабылдамауы мүмкін енді соны бар ғой бүйтіңдерші осыны былай қылсаңдар болады осын осыны сүйтіңдерші деп сәл тоныңды түсірсең әйел бала жасаған қабылдауы мүмкін өйткені әркімнің өзінің амбициясы бар әр адамның өзінің ақпарат қабылдай алатын қауашағы бар әркімнің өзінің көкірегінің есігі бар сол есіктен енетіндей соның жүрегі қабылдай алатындай қылып айтсаңыз кез келген деңгейде кез келген адамға ақпаратты қабылдатуға болады ал ағайын туысқандар бүгін ә, бүгінгі кешкі әңгімеміз өзінің ақырына келді